Саламатсыздар ма? Біз қазір сіздермен құрамында модульді кездесетін квадраттық теңдеулерді қалай шығару керек екендігін көрейік. Бірінші жазатын болсам, бірінші түрдегі бізде ax квадрат қосылған bx модульдің ішінде қосылған с тең 0. Егер сіздерге осындай түрдегі квадраттық теңдеу келетін болса, оны қалай шығару керек екендігін көрейік қазір. Бірінші бұны шығарған кезде міне, мына с деген яғни бізде бос мүше, сонда ax квадрат қосылған bx-тің модулі тең минус с десек. Бұдан көріп тұрғанымыздай, мына с туралы енді жалпы модульді зерттейтін болсақ, бізде модульден теріс сан шықпайды. Бірінші жағдай, егер менде с деген сан оң сан болса, 0-ден үлкен, апарып орнына қоятын болсақ, онда бізде мына модульдің мәні теріс санға тең болады да, онда бізде ол қалай болады? Әрине, бұл жерден x тиісті бос шегін екендігін көреміз. Өйткені модульден бізде қандай теріс сан шықпайды ғой. Ал екінші жағдай, с 0-ге тең болса, онда көріп тұрсыздар, мына с деген мына оң жақ бөлігім түгелдей 0-ге тең болады да, яғни ax квадрат қосылған bx-тің модулі 0-ге тең екендігі шығады. Ал модуль 0-ге тең болады қай кезде? Егер мына модульдің ішіндегі өрнектің өзі 0-ге тең болса, сонда ax квадрат қосылған bx тең 0 дейсіздер. Бұны шығаруды барлығымыз білеміз ғой. X-ті жақшаның сыртына шығарамыз. Сонда жақшаның ішінде ax плюс b деген қалады. Тең 0, x тең 0 және x тең минус b бөлінген a екендігі шығады бізде. Ал енді үшінші жағдайға келейік. Үшінші жағдай, егер сіздерде s деген сандарыңыз 0-ден кіші болса, онда теріс сан алдындағы минус таңбасымен оң санды береді де, онда бізде модульдің, мына модуль, ол қандай да бір оң санға тең болып, оның екі шешімі табылады екен. Яғни ол 0-ден кіші болса, міне мында жазып қояйын, ax квадрат қосылған bx плюс с тең 0 деген біздің осы квадраттық теңдеуіміз, ол мынандай екі түрлі жағдаймен ашылады. Ax квадрат қосылған bx, ол қосу с тең 0, келесі ax квадрат қосылған bx минус с тең 0 болады екен. Міне бізде бұл қайдан шықты, мына плюс минус деген, яғни ол мынадан шығады ғой. Плюс минус екі жағдаймен қарастырған кезде, ол теңдіктің сол жағына өткен кезде бізде таңбасын плюс минус деп ауыстырады екен. Енді осыған байланысты есептерді қарайтын болсақ, бізде былай. Мысалға алып қарастырайық. 2 еселенген x квадрат қосылған 5x-тің модулі азайтылған 3 тең 0 болсын. Осы квадраттық теңдеуді шығаратын кезде бірінші с деген коэффициентін көріп тұрсыздар, ол минус 3, 0-ден кіші. Демек, онда ол, оның шешімі бар. Оны мына түрде іздейміз. Онда біздің жауабымыз қалай болады екен? 2x квадрат қосылған 5x минус 3 тең 0, келесі 2x-тің квадраты қосылған 5x плюс 3 тең 0 деген шығады. Міне осыдан қазір түбірлерін табайық. Бірінші, мына теңдеу үшін шығарсақ, x1 мен x2 ол минус 5 плюс минус түбірдің астындағы 25 азайтылған 4-ке көбейтсек, мынау 8, 8 3-ке көбейтсек плюс 24 бөлінген 2 көбейту 2 деген шығады. Яғни көріп тұрмыз, мынадан минус 5 плюс минус 7 бөлінген 4 деп шығады екен. Ал енді мына жағдай үшін шығарсақ, x1 мен x2 ол тең минус 5 плюс минус түбірдің астындағы 25 азайтылған 4-ке өтсек 8, 8 3-ке өтсек 24. Тек ортасындағы таңбамыз минус 24 болады, бөлеміз 2 көбейту 2, яғни минус 5 плюс минус 1 бөлінген 4. Сонымен көріп тұрмыз, мына теңдеудің 4 шешімі бар екен. Егер сіздерде мына жерде минус 3-тің орнында плюс 5 или плюс 6 тұрса, онда бірден сіздер айтасыздар, ол теңдеудің шешімі жоқ деп. Өйткені ол теңдеудің оң жағына өткенде модуль, бізде модульдің ішіндегі теңдеуіміз теріс санға тең болады да, оның қандай шешімі жоқ болады екен. Енді келесі, екінші түрдегі біздегің теңдеуіміз қандай екен, соның жалпы түрін жазайын. Екінші түрдегі модуль таңбасы бар теңдеуіміз, x квадраттық теңдеуіміз ол мынандай, b модуль x плюс с тең 0 деп қарастырамыз. Жалпы модуль x туралы айтатын болсақ, модуль x дегеніміз ол бізде ашылуы x деп ашылады, егер бізде x үлкені тең 0 болса. Ал бірақ минус x деп ашамыз, егер x 0-ден кіші болса. Сонда модуль таңбасынан құтылу үшін, міне ол осылай ашылады екен. Мен де осы берілген аралықтарға қазір екі аралыққа бөліп қарастырам. Біріншісі x үлкені тең 0 десем, онда мына модуль x-тен бізде x деген шығады. Өйткені оң сан ғой, оң санға модуль бізде қажет етілмейді. Егер x үлкені тең 0 дейтін болса, онда ax квадрат қосылған bx плюс с тең 0 деген квадраттық теңдеуді шешсек жеткілікті.
Al endi ekinci jağday, x 0'den kişi desem, onda modul tanbasının alına minus koyuladı. Sonda ax kvadrat minus bx plus s ten 0 deyken bol edekken. Mene oselay, eğer x'ten gana alında modul tanbası dursa, onda ol mene oselay 2 aralıkka gana bölüp, karastırasızdır. Olay bolsa, mınağın mısal alıp karastırayık. Kazımdan öşüreyim. Öşürmeye koyun, tura versin. Yani sizlerge mınanday teңдеу берілсін. X kvadrat қосылған 7 еселенген модул X қосылған 10. Сіздер біріншісі X үлкеніне тең 0 дейміз. Ол кездегі біздің квадраттық теңдеуіміз қосу 7X плюс 10 тең 0 болады. Бұдан теңдеуімізді табатын болсақ, Вет теоремасын қолдана салайын. X1 мен X2-нің көбейтіндісі минус 7. Ал X1 мен көбейтіндісі деп қой, керісінше қосындысы. Және x1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде 10-ды береді. Бұл бізде қандай сандар? Әрине, минус 2 және минус 5 деген сандар. Сонда қараңыздар. Минус 2 және минус 5 дейді. Бірақ бұл екеуі де теріс сан ғой. Мұна берілген біздің аралыққа тиісті емес. Сондықтан мұна екеуін де сіздер жауапқа кіргізбейсіздер. Егер мұнаның ішінде біреуі оң сан болған кезде тек соны ғана жауап ретінде алатын едіңіздер. Ал олай болса, екінші бөлігі x 0-ден кіші деп шығарайын. Онда ол біздің теңдеуіміз қазірден былай жылжытайын сәл. X квадрат азайтылған 7x қосылған 10, мына жерде тең 0 бар. Тең 0. Тура бағанағыдай Вет теоремасын қолдансақ, бұл 7-ге тең. X1 көбейтілген x2 бұл тең 10-ға. Бұл жерден де қараймыз. Қосындысы 7, 2 және 5. Мына екеуі де біздің берілген аралыққа тиісті емес. Сондықтан бұл теңдеудің бізде қандай шешімі жоқ деген болады. Енді бір шешімі бар теңдеуді қарастыратын болсам, мен қазірден өшірейін онда. Мынандай теңдеу берілсін. X квадрат азайтылған модул X плюс, плюс емес, минус 6 тең 0 дейін. Бұны шығарсақ, бірінші жағдай X үлкеніне тең 0. Яғни x оңсан десек, біздің берілген квадраттық теңдеуіміз x квадрат минус x минус 6 тең 0. Ал бұл деген бізде x минус 3, x плюс 2 деп екі жақшаға жіктеледі. Немесе, бұны бірден жіктеу қиын болса, Вет теоремасымен бірден түбірлерін таба салайық. X1 қосылған x2 ол тең 1-ге, x1 көбейтілген x2 ол тең минус 6. Бұл бізде қандай сандар? Минус 3 пен әрине 2 деген сан. Осының ішінде минус 3 жауапқа кірмейді. Сонда x тең минус 3. Ол жауапқа ретінде алмаймыз. Өйткені ол бізде мына аралықта жатқан жоқ қой. Олай болса біз тек x тең 2 дегенді ғана жауап ретінде алып қарастырамыз. Екіншісі x 0-ден кіші болса онда модуль таңбасының алдына минус қойылады. Сонда бұл x квадрат қосылған x минус 6 тең 0 болады. Бұдан біз x1 қосылған x2 тең минус 1 дейміз. Ал x1 көбейтілген x2 ол тең минус 6. Бұл қандай сандар? Әрине минус 3 және 2 деген сандар. Осының да ішінен біз қазір тек қана жауап ретінде минус 3-ті ғана аламыз. Себебі 0-ден кішісі керек қой. Ал мұнда 2-ні ғана аламыз. Ал егер біз мынандай берілген аралықтарға қарастырмайтын болсақ, мысалы минус 3-ті де жауап ретінде алып кететін болсақ мұнан. Так, мынау бізде минус 3 және 2. Мынауымыз қосындысы. Так, мына жерден қате кетіпті сәл. Мына біреу жерден бастап, қазір мынаны қайтадан қарастырайық. Мына x1 мен x2-ні тапқан жерден қате кеткен. Қосындысы бізде 3 шығу үшін, 1 шығу үшін менде үлкені, яғни 3-тің таңбасы плюс болу керек. Ал кішкентай кішісінің таңбасы бізде минус 2. Міне енді дұрыс болды мына түбірлеріміз. Қарайық. Көріп тұрғанымыздай, екеуінің қосындысы 1-ге тең болу үшін, міне қосындысы 1-ге, көбейтіндісі минус 6. Осының ішінде жауап ретінде біз тек қайсын аламыз? 0-ден үлкен болып тұрған, мына 3-ті аламыз. Ал мысалға минус 2-ні апарып орнына қойып көрейік, орында алам екен. X квадрат азайтылған минус 2-нің модулі, x квадрат деп қой, біз өйткені минус 2-ні 1-ден апарып қойып жатырмын ғой, сонда минус 2-нің квадраты азайтылған минус 2-нің модулі минус 6 тең 0 дейді. Осыны тексерейік. Мынадан менде қанша шығады? 4 азайтылған минус 2-нің модулі бәрібір 2, минус 2, минус 6. 4-тен 2-ні азайтсақ бізде қанша шығады? 2, 2-ден мынаны азайтсақ минус 4. Әрине бұл 0-ге тең емес екенін көріп тұрсыздар. Тура осылай плюс 2-ні алып кетсек, бізде онда тура осылай қосындысы минус 4-ке тең екендігі шығады. Ал әрине енді мына жерден біз 3-ті алып көрейік.
Sonda 3'ün kvadratı azaytılgan 3 minus 6 teng 0. Orında 9'dan 3'ten azaytsak 6, 6'dan 6'dan azaytsak 0. Tuğra osulay minus 3'te alsanızlar da minus 3'ün kvadratı ol. Yarine bizde 3'ün kvadratı 9'du verir. Minus 3'ün modülünden bir 3 çıkadı. Odan 6'ın azaytsak 0. Sonmen, mine sizlerin belirgen kvadratlı teğdelerinizin arasında modül tanbası kezdesem osulay alıp onun tübürlerini jeke-jeke karastırad ekestir. Al mına jağdayda eger ekeu de oñsan bolsa onda sizler 2 tübürini de alasızlar. Ekeu de 0'den kişi bolsa onu da alasızlar. Sonda jalpı 4 tübürü bar deyip aytasızlar. Al endi bağanağı jağday bolup qalsa onda eşkanday tübürü joq deyip alasızlar. Al mına jağdayda 2 tübürü bar ekenin körip tursuzlar. Endi bizde tağı da bir kvadratlık teñdeudin bir türü bar. Ol bizde bi kvadrat teñdeu deyip atalat. Yani ol 4-nji retki dereceler kirset. Ol jalpı türü mınanday. A x'ten 4 derecesi kosulgan b x'ten kvadratı kosulgan s teng 0. Bu bizde b kvadrat teñdeu deyip atalat. Bunu çıkaru üçin jalpı osu b kvadrat teñdeuni çıkaratın ädis bul aynımalın almastıru ädisi deyip atalat. Yani x kvadratı biz a deyip nemese özlerinizge kez kelgen ärip kanday ärip bulunat. A b c d ärip köp koy sonu belgilesizler. Son biraq biz a deyip almay koyuq ötkeni a degen koeffitsentimiz bar eken munda. Munda bir kanday da bir t degen aynımalı deyip alayın. Onda mende at kvadrat kosulgan bt plus s teng 0 ekendik şad. Endi ostan biz t1 men t2'ni tabamız qoy. Sonda t1 t2 ol teng minus b plus minus t1'din astındağı b kvadrat minus 4 ac bölüngen 2a deyimiz. Yani bizdin t deyip tabatın t1'lerimiz ol ärdaim qanday bolur. Eger onun mağınası bolu üçün t1 ülkenine teng 0 және t2 үлкеніне тең 0 болса ғана мыналардың мағынасы болады. Өйткені неге? Мына біз x квадратты біз t деп айнымалы қып белгіледік. Егер біздің берілген санымыз 0 болып, минус 5 болып қалса мысалы, онда бізде x квадратта минус 5 шықпайды ғой. Сол үшін оның нақты шешімі жоқ болады. Қазір онда мынаған есептер қарастырайық. Осы b квадрат теңдеуді қалай шығару керек екендігіне. Ол үшін біз қазір мынаған бір теңдеу жазайын. X'ten 4 derecesi azaytılgan 25 x'ten kvadratı plus 144 teng 0 bolsun. Bunu çıkaru üçin men z'te x'ten kvadratı de belgilep alayın. Sonda z kvadrat azaytılgan 25 z kosulgan 144 teng boladı. 0 gezeyimiz. Endi ostan tübirlerin tabatın bolsak, bul bizde kanday sandar? X emes, men endi z qatısı şeşip oturgandan keyin z1 qosilgan z2 ol teng 25 jäne z1 köbeytilgen z2 ol teng 144 deyimiz. Endi 144-tü qaraytın bolsak, ol bizde qanday sandardın köbeytindisi? Ol 144. 144 ol 12-nin kvadratı, yani 12 köbeytilgen 12. Екеуінің қосындысы әрине менде 25-ті бермейді, сондықтан бұны тағы басқа шағып қарастырайық. 2 көбейту 6 көбейтілген неше деп алайын? 2 көбейтілген 6, одан кейін мынаны 3 көбейтілген 4 деп алатын болсақ, бұдан бізде не шығады? 3, 3, бәрібір ыңғайлығы болып тұрған жоқ, сол үшін бірден қазынан 3 дейін. Біз қазір z1 мен z2-ні табайын деп жатырмыз ғой. Бұның түбірлері бізде мысалы 25-ті қарайсыздар. 25 ол 9 және 16-ның қосындысына жіктеледі. Ал екеуінің көбейтіндісі сәйкесінше міне 144-ті береді. Сонда біздің іздеп отырған z1 мен z2-міз 9 және 16-ға тең екен. Сонда бірінші жауап z1 тең 9. Ал бұл деген нені білдіреді? Сонда x x тең 9, x-тің квадраты тең 9 деген сөз. Өйткені біз басында z-ті біз не деп белгілеп алдық? X-тің квадраты деп белгілеп алдық. Онда сәйкесінше x квадрат тең 9, бұдан x тең плюс минус 3 екендігі шығады. Келесі z2 дегеніміз 16-ға тең болды. Бұнда да тура осылай x квадрат тең 16, x тең плюс минус 4 болады. Яғни мына берілген біздің b квадрат теңдеудің міне 4 түбірі бар екен. Бағанағы сіздерге айтып отырғаным 0-ден кіші болса деп. Мына жер мысалы минус 9-ға тең болса, онда x квадрат тең минус 9 десек, оның бізде қандай нақты шешімі жоқ қой. Өйткені квадрат терісі шықпайды деп аламыз. Сонымен міне b квадрат теңдеу келсе, біз осылай шығарады екенбіз. Бұған онда тағы да бір мысал қарастырайық. B квадрат теңдеу x-тің 4 дәрежесі азайтылған 5x-тің квадраты қосылған 4 тең 0 болсын. Онда мен бірден t квадрат минус 5t плюс 4 деп жаза салайын.
Бұл, яғни, t1 қосылған t2 ол 5-ке тең. t1 көбейтілген t2 4-ке тең дейсіздер. Бұл әрине 1 мен 4. Сонда, басында мен қандай деп белгіледім? T тең x квадрат деген алмастыру жасадым. Енді t1 мен t2-нің қосындысы 5-ке тең болса, онда ол 1 және 4 деген сандар. Яғни сіздер x квадрат тең 1 және x квадрат тең 4 дейсіздер. X тең плюс минус 1 және x тең плюс минус 2. Міне сіздердің осындай 4 жауаптарыңыз шығады. Немесе мынаны басқаша жазатын болсаңыздар, бұны былай жазсаңыздар болады. X1, X2 тең плюс минус 1. Келесі X 3-ші және 4-ші шешімдеріңіз плюс минус 2-ге тең деп, сонда бұна B квадрат тең деудің 4 түбірі болады екен. Яғни көріп тұрсыздар ғой, дәрежесі 4-ке тең, сондықтан бұның 4 түбірі болады. Егер дәрежесі 5-ке тең болса, оның максимум 5 түбірі болады. Бізде B квадрат тең деуді осылай шығарамыз. Және де тағы да сіздерге бір айта кететін тақырып, ол бізде қандай? Теңдеулерді жаңа айнымалы енгізу әдісі арқылы есептеу дейді. Ол қандай? Ол теңдеу бізде берілген квадраттық теңдеудің түріне байланысты болмақ, яғни соған байланысты алмастыру енгіземіз. Бізде берілген квадраттық теңдеу x квадрат плюс x плюс 1 және де азайтылған 3x-тің квадраты минус 3x минус 1 тең 0 болсын. Бұл квадраттық теңдеудің мына жақта сыртында квадрат бар. Бұл квадраттық теңдеуді шығару үшін біз айнымалы алмастыру әдісін қолданған тиімді екен. Бірінші айнымалысын алмастырмас бұрын, бірінші жақшаның ішіндегі өрнекке қарайсыздар. X квадрат плюс X плюс 1. Яғни мен қазір мына біреу жерден де соны бөліп алуым керек қой. Онда мен X квадрат қосылған X плюс 1-дің квадраты деп мынаны қалдырамыз. Мынадан мен қазір былай түрлендіру жасайын. Мынау 0-ге тең еді ғой бастапқыда. Біз тек мынаны сәл былай істеп жүреміз. Мынаған мен 4-ті қосайын және 4-ті азайтып тастайын. Так. Бізде онда таңбасы өзгеріп кетеді екен. Таңбасын өзгертпес үшін мен қазір мында бізде жалпы есептің шарты бойынша мынау былай еді ғой 0-ге тең. Таңбасын өзгертпес үшін мына минус 1-дің орнында менде 3 тұру керек. Сонда былай істейік. Минус 3х-тің квадраты минус 3х минус 3 минус 1 плюс 3 дедім. Мына минус 3-ті азайттым және 3-ті қостым. Бәрібір мына екеуі бір-бірімен жойылып теңдеудің мағынасы өзгермейді ғой. Сонда міне мына бөлігінен көріп тұрғандарыңыздай мен қазір 3-ті жақшаның сыртына шығарып жүремін. Минус 3-ті. Сонда x квадрат қосылған x плюс 1-дің квадраты азайтылған 3-ті жақшаның сыртына шығарсақ, x квадрат қосылған x қосылған 1 плюс 2 тең 0 екенін көреміз. Яғни міне мынау енді айнымалысын алмастыру әдісі арқылы есептесек бізге өте тиімді. Мен онда не істеймін? X квадрат қосылған X плюс 1-ді қандай да бір T деп белгілеп алсам, сонда T квадрат минус 3T плюс 2 тең 0 екендігі шығады. T1 мен T2-нің қосындысы 3, T1 мен T2-нің көбейтіндісі 2-ні береді дейміз. Бұл қандай сандар? 1 және 2 деген сандар. Яғни бізде T деген 1-ге тең болса, апарып мына жерден енді X-ға қатысты түбірлерін табуым керек қой. Сонда міне x квадрат қосылған x плюс 1 ол бірінші жағдай 1-ге тең болсын. Егер мына жақта жазып қояйық, t тең 1 болса. Бірінші жағдай деп. Енді осыдан x квадрат плюс x тең 0, бұдан менде x тең 0 және x тең минус 1 екендігі шығады. Таптық екі түбірін. Екінші жағдай t тең 2 болсын. Онда менде x квадрат қосылған x плюс 1 тең 2 дейміз. X квадрат плюс X минус 1 тең 0. Енді осы жерден мен X1 мен X2-ні табам. X1, X2 ол тең минус 1 плюс минус түбірдің астындағы 1 қосылған 4 бөлінген 2. Яғни минус 1 плюс минус түбірдің астындағы 5 бөлінген 2 болады екен. Міне сонда біздің берілген мынандай теңдеуіміздің 4 түбірі бар екен. Неліктен? Өйткені қараңыздар, жақшаның ішінде тұрған теңдеудің ең үлкен дәрежесі x квадрат қой, және оның сыртында квадрат тұр, бұны ашатын болсаңыздар, ең үлкен дәрежесі x-тің 4 дәрежесін береді. Сонда мына біздің берілген теңдеудің ең көп дегенде бізде неше түбір болады екен? Әртүрлі болатын, міне біреу, екеу, үшеу, төртеу. Төрт түбірін де біз не істедік? Таптық. Бұл бізде айнымалы алмастыру әдісі. Яғни теңдеулерге жаңа айнымалы енгізу арқылы не істейді екен? Біз есептейміз. Енді осыған ұқсас тағы да бір есепті қарастырайық. Ол бізде жалпы арифметикалық орта дегенді
арифметикалық орта деген ұғыммен барлығымыз түсінік не таныс шығармыз. Енді қазір осы x квадрат қосылған x плюс мына жерде 3x плюс 1 және де мына жақтан x-тің квадраты қосылған 3x минус 3 тең минус 1 болсын. Мынандай түрдегі квадрат теңдеу шешетін кезде, бұл енді квадраттық теңдеу емес, әрине 4-ші реттік дәреже b квадрат теңдеу болады. Бұны шығаратын кезде біз бірінші мына жақты қараймыз. X квадрат, 3x квадрат. Мынау да x квадрат, 3x квадрат. Екеуі бірдей. Осылардың арифметикалық ортасын алатын болсақ, арифметикалық орта деген міне x квадрат қосылған 3x плюс 1. Мына x квадрат қосылған 3x плюс 3. Арифметикалық орта деген екеуін қосып 2-ге бөлеміз, егер 2 болатын болса. Әрине бұны қосып бөлген кезде менде не шығады? X квадрат қосылған 3x плюс 2 екендігі шығады. Яғни арифметикалық ортасы таптық. Яғни біз осы арифметикалық ортасын қандай да бір t деген айнымалы қылып белгілейміз. Сонда біріншісін мен t арқылы өрнектейтін болсам, бұл әрине 2-ден 1-ді азайту керек қой. Сонда ол t азайтылған 1-ге тең екен. Ал мынау 3 дейді. 2-ден 1-ге артық. Демек онда ол t қосылған 1. Ол онда мына минус 1-ді теңдіктің сол жағын өткізсек, плюс 1 тең 0. Енді жақшасын асыратын болсаңыздар, t квадрат минус 1 қосылған 1 тең 0, t квадрат тең 0, бұдан бізде t-ның мәні 0-ге тең деген сөз ғой. Ал біз t деп нені белгіледік? Міне, мына өрнекті белгілеп алғанбыз. Сонда x квадрат қосылған 3x плюс 2 тең 0, бұдан менде x1 қосылған x2 ол тең минус 3. Так, мына жерден, меніңше бұл жерден Виет теоремасын қолданудың қажеті жоқ сияқты. Бірден алып, x1, x2, минус 3 қосылған түбірдің астындағы... бағанағы Виет теоремасымен шығарсақ шығады екен ғой. Ол бізде минус 1 және минус 2 деген сандар. Немесе осы дискриминант арқылы шығарсаңыздар да болады. 3-тің квадраты бізде 9, азайтылған 4 еселенген 2, бөлу 2 десек ол минус 3 плюс минус 1 бөлінген 2. Яғни бірінші жауап минус 2, екінші жауап... минус, минус, екеу де минус болады бізде, екіншісі де минус 1-ге тең. Сонымен міне, x1, x2-ні таптық, оның жауабы минус 1 және минус 2 екен. Бағанағы сіздерге айтып отырған міне, x1 қосылған x2 ол тең минус 3, x1 көбейтілген x2 тең 2 деп отырғанымыз, яғни қосындысы минус 3-ке тең болады, міне, минус 2 мен минус 1, ал көбейтінісі сәйкесінше 2-ке тең. Сонымен сіздердің берілген квадрат теңдеулеріңізге қандай да бір айнымалыны енгізу керек болса, сіздер бірінші солардың арифметикалық ортасын алуға тырысыңыздар. Сол кезде міне мынандай а минус б, а плюс б түрінде оңай жіктеледі екен. Сонымен міне бүгінгі біздің есебіміз аяқталды.